Қайырлы күн! Сіздермен «Пайдалы психология» арнасы. Назарларыңызға психологиялық тест. Мына суретке мұқият қарап, алдымен көзіңізге не түскенін аңғарыңыз. Сонымен, алдымен көзіңізге үйлер түскен болса, сіздің рухани және физикалық болмысыңыздың бірлігінің белгісі. Үй, отбасылық қарым-қатынастағы жайлылық пен жылулық сіз үшін ең маңызды құндылық. Екінші, көзіңізге дәнді алқап түскен болса, сіздің сөзіңіз бен ісіңіз бір жерден шығатын тиянақты, ұқыпты адамсыз. Әріптестеріңіз сіздің кеңестеріңізге құлақ түріп, ал басшылық сізді басқаларға үлгі қылатынын байқаған да боларсыз. Келесі, әйел. Бұл сіздің табиғатыңыздың тұтастығын, сіздің болмысыңыздағы инь мен янның үйлесімділігін көрсетеді. Сіздің мамандығыңыз шығармашылықпен байланысты болса керек. Жұмыскер. Өткен шағыңызда жаппай кеткен есіктің бар екенін, оның қайта мазалап жүргендігін білдіреді. Есіңізде болсын, аяқсыз қалған қарым-қатынас сіздің қыр соңыңыздан қалмайды. Егер де суреттен ер адамның бетін байқаған болсаңыз, сыртқы теріс әсерлерден қорғану символы және табандылықтың белгісі. Сіз отбасыңыздың тірегісіз, мойныңызда тым көп жауапкершілік болуы мүмкін. Сонымен, тест көңіліңізден шыққан болса, лайк басып, пікірге өз ойыңызбен бөлісе кетіңіз, арнамызға тіркеле кетіңіз. Сіздермен бірге болған «Пайдалы психология» арнасы. Көріскенше, күн жақсы болсын!